Коронавирус жоғышты үлдеті бір сұтқада Қырғыстанда 72 адамдан анықталды. Республикалық штабтың білдіргеніне қарағанда Бішкек шарында 31, ош шарында 1, күй облысында 6, ош облысында 1, талас облысында 4, нарын облысында 2, ұсы күл облысында 14, жалават облысында 4, баткен облысында 3 адамдан вирус тауған. Алдеме бір сұтқада 100 адам үлдеттен сақайып шыққан. Сонқы бір күнді COVID-19-дан үлкі бойынша 3 бейтап қазы болды. Бүнкі күнді стационарларда коронавирустан 542 бейтап латордық түрде 862 адам дарылануда. пандемия башталғандан бері 177941 адам коронавирус жұқтырған. Олардың ішінен 172469 адам айғып қықса, тілекке қарсы 2595 адам өрүннің құрмандығы болды.